атырау облысы таңдай ауылының тұрғындары ағасының мәйтін үйінде кейін қорасында жеті ай бойы сақтап келген көршісінен сескенеді отыз бес жылдық тәжірибесі бар ұстаз тіпті балаларын мектепке бергісі жоқ полиция болса күдікті әйелдің кінәсі дәлелденбеген деп оны босатып қана қоймай ұстаздық жұмысын жалғастырсын деген шешім шығарыпты ал ауылда сексен екі жастағы ағасының өліміне байланысты түрлі қауысет тарап жүр істің мән жайын өңірдегі тілшіміз біліп қайтты қаңтар айында анықталған адам шошырлық оқиғадан кейін таңдай жұртшылығы үрей үстінде жүр жер үйдің қорасынан табылған 82 жастағы қарияның мүрдесі туралы түрлі алып қашпа әңгіме тарап үлгерген ауыл жұрты ағасының мәйітін қорада сақтаған ұстаздан сескенеді екен жұмыстан шығармау керек болса методист қылып па аблонома районома ма, ма, ма бір жаққа алып кетіңіздерші пожалуйста біздер мына балдарымыз тыныш өмір сүрсін ол тек қана балдар емес мына көршілер үлкен кісілер қорқады керек болатын болса ана кісіні көргенде кәдімгі үлкен кісілер қорқады июньде барғанда үйде иіс дейтін кәдімгі беріп тұр сосын мен күйеуім айтты бұл деген нағашымды өлтірді де ана комнатқа тығып қойды деп точно сол келді және енді мектепке барғысы жоқ балалар қалай білім алады ауылдан аластату керек деп ауыл тұрғындары дабыл қағуда ал туғанымды жер қойнына тапсыруға қимадым деген себепті айтқан мұғалім бұрынғыша бәз қалпында ұстаздық қызметін жалғастыруда оған заң аясында рұқсат етілген ішкі бөліміне хабарласқан кезімізде ол куәгер ретінде қазір іс қаралып жатыр деді куәгер ретінде қылмыскер емес енді сосын ә, банағы прокуратурадан не келді заңдылыққа сәйкес ә, шара қолданып жұмысқа алу жөнінде жалпы тергеу нәтижесінде ағасының өліміне биология пәні мұғалімінің түк қатысы жоқ Саң жүзінде мүрдені үйіне сақтаған үшін күдіктіге ешқандай шара қолданылмайды екен алайда жиналған жұрт мәйітті житай ай бойы үйінде сақтағаны үшін жазасын алып ауылдан аластатылсын деп талап қойып отыр райымбек сафиолла айбек байзақ атырау облысынан